білім алып жатқан кезде міндетті түрде кіріс керек. Имам Шафиғи білім алушы студенттерге, талабул илмға өзінің бір жақсы кеңесін айтады. Былай дейді: "Ахи, лән таналал илма илля биситта." Бауырым, сен мына 6 нәрсені істемей білімге жете алмайсың дейді. "Саунбика ан тафсилиха би баяни." Сол 6 нәрсені саған кезек-кезегімен ашып айтып берейін дейді. Біріншісі закаун дейді. Закаун деген бұл зеректік. Ұстаздың беріп жатқан біліміне не істеу керек? Зеректік таныту керек. Бар ойын жинап, сол ұстаздың алдында қандай дәріс беріп жатыр деп зеректігін қосу керек. Бұл біріншісі. Ал екіншісі хирсун дейді. Хирсун деген бұл ынта жігер. Бұл нәрседе шәкіртте болмаса, шәкірт құрығаны. Яғни шәкірттің білім алып жатқан кезде ынтасы, жігері болу керек. Не нәрседе ынта жігер керек? Шәкірттің сабаққа келуінде, ұстаздан бұрын кабинетке келіп отыруында, ұстаздың беріп жатқан сабағын қарауында ынта жігер керек екен. Ал үшіншісі иштихад деп айтады. Иштихад деген сөз ыштахаттылық керек. Ұстаздың айтқан тапсырмаларын орындауда, және ұстаз конспект жаз деді ма, сол конспектті жазуда, ізден деді ма, ізденуде, келесі ұстаздың беретін сабағын алдын ала оқып қоюда, бұл не? Ыштахаттылыққа жатады. Ал төртіншісі уабульға деп айтады. Уабульға деген сөз бұл кірістің болуы. Шәкірт адам білім алып жатқан уақытында оған келіп тұратын бір кіріс болу керек. Қазіргі кезде оқу гранттары дейміз, стипендия дейміз, немесе жаңа демеушілердің беретін ақшасы дейміз, немесе жаңағыдай ата-анасының беретін көмегі дейміз. Сол нәрсені болып тұру керек. Өйткені сіз оқып жатқан кезде, егер де сізде бір кіріс болмайтын болса, сіз не істейсіз? Міндетті түрде жұмыс істеп кетесіз. Қазір көп қой, Яндекс Курьерде жұмыс істеп жүрген шәкірттер бар, немесе официант болып кетіп жатқан шәкірттер көп. Міндетті түрде сіз білім алып жатқан кезде міндетті түрде кіріс керек. Яғни сіз толыққанды сол 4 жыл бакалавр дәрежесінде білім алуыңыз керек па, сол уақытта сіз толық білім алғаныңыз дұрыс болады. Білім алатын уақытта басқа нәрсемен шұғылданғаннан гөрі білім алғаныңыз дұрыс болады. Бұл нәрсені бұлға деп айтады. Яғни имам Шафиғи сол шәкіртке керек кірісті де міндеттеп тұр. Сол кіріс болмаса, ол шәкірт білім аламайды деп айтады.